Әр адам діндегі жолын өзі таңдайды. Өкінішке орай көптеген діни бірлестіктер, шіркеу мен миссионерлік ұйымдардың арасында адамдардың физикалық және рухани зорлық-зомбылығына шақыратын доктриналар баршылық. Мәселен, псевдохристиандық ағымдар тек сөз жүзінде христиандық болып қалады. Олар өздерінің қасиетті апостолдардан шыққан тарихи тектерін айта келе, алғашқы христиандық идеяларын жалғастырып, тақуалық өмір сүретінін алға тартады. Мұндай ұйымдардың құрушылары өздерін Құдаймен, пайғамбармен теңестіреді. Құдайдың балалары, шынайы діншілдіктің жанашырлары, адамиттер шіркеуі, соңғы өсиеттің шіркеуі, христиандық бірліктің мектебі. Бұл псевдохристиандық ағымдардың азғантайы ғана. Псевдохристиандық діни ағымдарға қарсы тұру үшін біздің рухани мәдениетіміз жоғары. Өмірлік позициямыз нық болып, мемлекетіміздің зор болашағына үлкен сеніммен қарауымыз керек.